Сәлеметсіңдер ме, балалар? Әдебиетті оқу сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы қысқа кеш суреттері. Сабақ мақсаты өлеңнің басты сипаттарын анықтай алу, көркем сөздерді қолдана білу, өлең ырғағына мән бере отырып, мәнерлеп оқуға жаттығу, өлеңді сызба бойынша талдау. Қыс мезгілін көркем сөздермен суреттеңдер. Аппақ қар, қара боран, қызыл шұнақ аяз, қарлы құйын, ақ ұлпа қар, аппақ әлем деп көркем сөздермен суреттейміз. Келесі тапсырма, балалар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз Александр Сергеевич Пушкиннің қысқы кеш өлеңімен танысамыз. Александр Сергеевич Пушкин ресей ақыны, классикалық орыс әдебиетінің негізін салушы. Қазақ тіліне аударған Тайыр Жароков ақын, саяси әлеуметтік лириканың шебері. Өлеңді тыңда, қысқы кеш. Қара боран көкті жапты, қарлы құйын қуалай, кейде ұлыған аң сияқты, кейде жылайды баладай. Төбесінен үйдің тозған сылдырайды сабаны, жолаушыдай кешеу қалған терезені қағады. Біздің лашық тозған баяу, күңгірт әрі көңілсіз, терезеде кемпірім-ау, неге отырсың тек үнсіз. Әлде боран сыңсуымен достым қажып біттің бе, әлде иірілген ұршығыммен бірге қалып кеттің бе? Ән шырқашы тұрған құстай, теңіздің арғы бетінде ән шырқашы сұлу құстай, судан шыққан ертеңгі қара боран көкті жапты, қарлы құйын қуалай, кейде ұлыған аң сияқты, кейде жылайды баладай. Балалар, өлеңді қайталап оқып, оранға қатысты айтылған көркем сөздерді табамыз, балалар. Эпитет пен теңеулерді табамыз. Эпитет сөздер: қара боран, қарлы құйын, тозған үйдің, тозған лашық, иірілген ұршығы мен. Теңеу сөздер: кейде ұлыған аң сияқты, кейде жылайды баладай, кешеу қалған жолаушыдай, тұрған құстай, сұлу қыздай. Бірінші тапсырма, балалар, мәтінді сызба бойынша талдаңдар. Шығарманың түрін, өлең авторы Александр Сергеевич Пушкин, аударған Тайыр Жароков. Негізгі ойы қысқа боран туралы айтылады. Шумақ саны 6, ұйқастығының түрі. Екінші тапсырма: ауыл күзі және қысқа кеш өлеңдерін салыстырыңдар. Ұқсастығы, айырмашылығы. Ауыл күзі мен қысқа кеш өлеңдерінің ұқсастығы іс-әрекеттер немесе табиғат құбылыстары. Айырмашылығы әдеби көркемдегіш құралдары. Ауыл күзінде күз мезгілі туралы әдеби көркемдегіш қолданылды, ал қыс өлеңде қысқа қатысты көркемдегіш құралдар қолданылды. Екі шығармада жыл мезгілдерін суреттеп жазған. Екі өлеңде теңеу эпитет сөздер бар. Айырмашылығы: екі шығармада жыл мезгілінің ауа райындағы ерекшеліктері айтылған. Іс-әрекеттер немесе табиғат құбылыстары: күз айында жапырақтар сарғайып, ағаштар қурайды, жемістер, дәнді дақылдар піседі. Қыс айлары қарлы боранымен, шыңылтыр аязымен қызықты. Әдеби көркемдегіш құралдар: екі шығармадағы басты құралдар көркемдегіш сөздер. Қорытынды, балалар, сен бүгінгі сабақта өлеңнің басты сипаттарын анықтай алдың, көркем сөздерді қолдана білдің, өлеңді сызба бойынша талдадың, шығарманы салыстыруды үйрендің.
Үйге оқу тапсырмасы қысқа кеш өлеңін жаттап аламыз балалар. Қыс мезгілін суреттейтін көркем сөздерден кластер құрастыр. Балалар сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.